Солтүстік Қазақстан облысына Мұхаммед пайғамбардың мүбәрәк шашы әкелінді. Арнайы құтыға салынған асыл жәдігер жергілікті халық көрсін деген ниетпен уақытша ислам мәдениеті музейіне қойылды. Бірінші болып балалар тамашалады. Жалпы пайғамбардың шашы қазіргі таңда Шымкент қаласы тұрғынының қолында екен. Ерте кездері оны өзбекстандық ғалымдар сыйлаған. Арнайы құжаты да бар. Ал ол тасаттық намазы оқылған кезде өңірге береке әкелсін деген ниетпен жеткізілген. Бүгінде еліміздің солтүстігінде аптап ыстық ауа райы 35 градустан төмендемей тұр. Сондықтан мұсылмандар қауымы Алладан жаңбыр сұрап діни рәсім ұйымдастырып жатыр. Әмір Темірдің кезінде қызметін үлкен ғұлама кісінің ұрпақтары, ұрпақтан ұрпаққа аталарынан жетіп отырған, сақтап отырған. Бұл тек бір кісінің үйінде тұрмау керек, халық көру керек, халық сөйде салауат айту керек, пайғамбарға деген сағынышын сөйде басу керек соны көріп. Елге дұға жасау, жаңбыр тілеу, осы егініміз, осы еккен дақылдарымыз бітті шықсын деген мақсатта осындай тасаттық намазын оқуға отырмыз. Енді әлбетте бұл істің бір берекелінің арттырудың бір несі пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи уәссәләмнің мүбәрәк шашы арнайы алдыртып отыр. Енді бұл да пайғамбарымыздың әрбір жүрген жері берекелі болған ғой, сол бір берекесі тие ме деген енді адамдардың әлбетте ниетіне байланысты. Осы қаламызда Алла қаласа бүгін болады, осы өңірімізде аудандарда болады.